Assalamu alaikum, hurmatli ko'rermenler. Bugün 22 Tamız 2021 yıl. Hazır biz Chimkent kalasından çıkıp bara jatırmız. Taşine Arıs jaqqa qaray. Bilek. Köremiz inşallah. Türkistan bolsun, Arıs bolsun köremiz. Jalpı hazır Chimkent kalasından çıka beriş yerde Crispy turadı degen köp ko'rermenlerimizdin ötinişi var. So Crispy'ni bir tekseru maksatında Chimkent kalasından çıka beriş yerde Temirlan'a jetpey Crispy koygan. Ana Crispy tur. Özleri mına jaqta. Crispy'ni göremiz. Bular post jasap tur. Негизи Crispy'ni коюу тартиби касында караолдап. Бул мемлекеттик буюм болгондан кийин бул буюмду эч ким алып кетпеуине кепил болуп отуруу керек гана. Кепил болуп отуруу керек. Сол кепилдиктери посттарды токтотуп, көлүк куралдарын токтотуп, пост таздавать этип тур. Assalamu alaikum. Kalaysızlar. Sizler tıkma. Ne anaksın tıkma. Kesengiş. Benim şağıratçı neyim onu şağırsam. Tak, no Crispy. Crispy'nin bunların bərliğinin sertifikatı, metrologiyası bəri bulu gerek. Мостын астынан емес па? Шубар ба? Үстіне шыға ма? Үстіне шыға ма? Көтер ба кетіп қалай? Мана менікі дейді. Заңсыз емес пе? Қас со, заңдылығын сұрайық. Заңдылығын сұрайық, сертификатын сұрайық, метеорологиясын сұрайық. Жүрегіңді сұрам. Қалайсыздар? Амасыздар ма? 0273, 0272 қайда? 72? Ya 0272 деген бар еді. Басқа неде ол? Ассаламу алейкум. Басқа направление. Қалайсыздар, амасыздар ма? Біз түсіп қалдық па? Қай машина? Сіз түстіңіз, автокөлік түсі. Ya, мерс. Автокөлік түсі. 760 Мерседес. Машинада былай тұрсаңыз. Жок э? Неше жылдамдык бул жер? 110 бул жер. Аха, 120га дейин жүрө алат. 119га дейин. 119га дейин керек. 120 болсо түшүрө ма? 121де түшүрөт. Ха, 121де түшүрөт э? Болду, рахмат. Кызматтык күбөлүгүңүз болобу ага сиздин? Болот. Эмне болмок? Мына мына 121 мен. Муну энди Crispy'ны сиздерге бекиткен го агасы. Эми мына маган бекиткен. Коңурбаев. Коңурбаев Нурбол, Нурбол ага. Бол, жо-жо болду. Белгилүү го азыр баарын он мухият карап жүр го азыр. Биздин генералдарыбыз. Караңыз. Энди айтыңыз таң. Нурбол ага. Бул Crispy сизге бекитилген. Crispy'нин Казакстан Республикасы эмес, бул арена. Арена. Биздин энди немизде Crispy деп карап кеткен го бурунгуш э. Сертификат менен метеорологиясы көрсөтүп болот ана. Казакстан азаматы ретинде. Аркы бетине чыгайга мына жагы ыңгайлуу болуп тур, ыңгайсыз болуп тур. Абысында қорқыныш деген да. Ана номерін көрдіңіз ба әлде? Иә, видеода бар. 1.5 метр айналасында тұруға болады сіздерге, иә? Ол ана несі ұстайды, иә? 1.5 метр. Міне, халық қараңыздар, мен сіздер үшін осы жерге келдім. Мына нумерациялар барлығы қазір сол жерде жазылып тұрды. Ертең видеода бәрін шығарып шығарамыз. Мынау зауыттық номері міне 16-12-001 арена аты. Бұл сертификаты. Аха. 22-ші жыл. Зертхана басшысы. 22-ші шілдеге дейін, 22-ші жылдың шілдесіне дейін. Демек 2 жылға берілген. Бұл салыстырып тексеру туралы сертификат. Енді метрологиясын көрсетеді қазір. Мына орысшасы. Орысшасы, қазақшасы. Бұл сертификат. Қаз. Мына артын бір оқиын, орысша жағын. Жа,
көрүнөт прозрачный. Хорошо, но не согласен то. Ну, печат. Ага. Оригинал. Взять их тоже надо. Копия сейчас. Дата проверки. А, бұл уже сертификаты и метрологиясы ма? Түсінікті болды. Енді бұл сізге бекітілгендік жайлы. Нұрболға, Қоңырбаев, Нұрбол. Қандай жайлы? Жа, сізге бекіттік, маған бекітті дедіңіз ғой. Қашаннан қашанға дейін. Мынау ненің сертификаты? Аға, Алла разы болсын. Көпшілік анандай өздерінің білімсіздігінің таяздығына сәйкес салған асып кетеді. Сұрасақшы. Бұны алхамдулла халық көру керек қазір. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Ол сіздердің жасыратын ештеңкелеріңіз жоқ халықтан. Халықтан жасырмаймыз. Қайта сіздер. Иә, көрсін. Көру керек. Осындай болатқан. Білу керек. Енді қандай тағы қандай сұрақ? Жоқ, сізге бекітілген құжат. Бекітілген туралы ол атыңыз кім? Асхат. Асхат болса, Асхат болса ол біздің руководство қатысты. Иә, сіз сізге бұйрығын есім бәрін көрсетеді. Сізге мынандай бар да, қазір 102 бар ма? Кітап бар, соның бәрі қарайды. Күнделікті, расстановка дейді. 25-ші күн сағат 8-ге. Сол кезде, как положено, қай маршрутта бұл кісілерге бекітті. Қызметтік куәлігіңіз. Алаңдар бірдей екен, бірақ мына стоп тұр. Стоп, бұл ешқандай жол қауіпсіздігіне ешқандай бұндай. Жасұлан мырза, Балабекович. Жоқ, қажет жоқ бұл, жеткілікті. Жасұлан мырза, бұрын соңды таңсыз сияқтыңыз ғой. Қиқласта көрсіздіңіз. А, Қиқласта көрсіздіңіз. Қараңыз, жәке, менің түсір жүрген мақсатым сіздерді жамандау емес. Ел просто айтып жатырды, мына жерге қояды, өздері пост жасап алады, көлік құралдарын тоқтатады дейді. Енді хаттама толтырады дегендері ол жерде өте аз, Нұрболаға. Дұрыстан түсіндіңіз. Мен сізді айтып отырған жоқ олар. Жалпы бір адам заң бұзса, сіздер тарапыңыздан бүкіл МВД-ны жамандайды. Дұрыс па? Ол адамға бейімделген нәрсе да ол. Мен болайын, сіз болайын, сіз болсаңыз да халықты естіп, например, да, ол болады адамда сондай нәрселер болады. Енді мен айтайын дегенім да, Нұрболаға, мына жерде сіз пост жасап тұрған жоқсыз. Соған айтыңыз. Пост жасап тұрған жоқсыз ғой. Бәрі чөтке. Иә. Тек сіздердің тұрғандарыңыз ана құрылғыны бақылап тұрсыздар, себебі Нұрболағаға бекітілген тарды тоқтатып, көлік құралдарын тоқтатып, пост сазлауат етіп тұр. Иә, енді сізге Нұрболаға бізде маршрутный лист болады. Әр жұмысқа шыққанда, қазір мына екі өздері көбінесе да өздерінің түсіндіру керек. Міне 205-ші бағыт. Қазақша жағын қойыңыз. Қазақ. Міне 14-54 шақырым аралығы. Шымкент қаласынан Бадамның мосынына Қызылкөпір, ана Бәйдібек ауданы деген парковка. 24 километр шығар ма? Машалла. Солда, соның ішінде мінерде Место Стоянов дегені бар. Міне біздің тұратымыз Бадамда, Шұбарсу, Ақтөмір, одан кейін Темірлан, Замастом. Нұрболаға өте тамаша, рахмет, Алла разы болсын. Енді мына құрылғыны сізге бекітті ғой. Ә, бекітті. Бекіткеніне дәлеліңіз бар ғой? Дәлелім бар. Өйткені сіз осы құрылғыны Осы құрылғыға жауапты адам болып сіз болып тұрсыз ғой. Мен материалды жауапты қазір қызмет бабында. Сол жайлы анықтама бар ма дегенге отыр да? Бар, бұйрықтары бар. Менікі шығар ана құрылғы мүмкін. А, жоқ. Мен көтеріп алып кетсем бола ма құрылғыны? Біз қарап тұрмыз ғой соны. Қайда сол дәлел? Қайда сол дәлел? Например, мына көлік сізге бекітілді. Сіздің жүргізуші куәлігіңіз бар. Сіз жауапты құрылғыны басқаратын маман болғаннан кейін сізге бекітті. Дұрыс па? Тура сол ана құрылғыны да талап еттім деп жатыр да. Ол сіз қазір видеоға түсіріп тұрсыз ғой. Біздің басшы құрамға, басшы құрам не қылсаңыз да болады, олар да жауап береді. YouTube-ға жетеді қазір. Жауап береді. Бірақсаңыз сіздің оны. Жоқ, негізі заң бойынша, иә, заң бойынша сіздерге беру керек, беру керек деген осы. Қай экземпляр? Жаднама дейді ғой. Экземплярчы екі жаднама болу керек. Біреуі өздеріңіздің басшы құрамдарыңызда қалу керек. Біреуі сіздердің қолдарыңызға табыстау керек. Неге? Себебі Қазақстан Республикасының азаматы, мен конституциямен жүремін. Мен конституцияның құқықтарын, талаптарын
talap etkim келет. Например, 18-ші бап бар. Иә? Мені түсіріп алды делік, ана құрылғыда. Демек, ол біздерді түсіріп алу үшін барлығын стандарт аясында жауап беру керек. Нормаларға, стандарттарға, қағидаттарға сәйкес болу керек. Қағидаттардың ішінде сізге бекітілген анықтамасы бар. Жазылып тұрады. Дұрыс па, Нұреке? Мен айтып отырған. Дұрыс. Енді ана құрылғы менікі, қазірден бастап менікі. Мен көтеріп алып кетуіме хақым бар. Сіз ба? Қамайсыз ба мені? Қамамаймын мен. Сіз ананы алсаңыз, оған жауапкершілік бар. Кімге жауапкершілік бар? Қане сол жауапкершілік кімге бекітілген? Қазір менде жоқ. Біз қақтан білеміз оны мемлекеттің құрылғысы екен. Мемлекеттің құрылғысы екен. Оны тексересіз ғой. Жоқ, тексеріп жүрген уақыт жоқ. Ана ұнап қалды. Например, простой пример айтып отыр. Ана аккумулятор керек болып тұр да маған. Алып кетемін, көтеріп алып кетемін. Оны сіз бұл жерде заң бар, өзіңіз айтпақшы. Оны алып кете алмайсыз. Керек нәрсені алып кете беретін болса, бізге керек емес болса тұрмайды деп қойған. Жәке, мына көлік құралын басқаруға рұқсат бере ме біздің заңымызда? Міне, мынау сыртқы защитный несі. Бұл жол қауіпсіздігіне ешқандай не қылмайды. Осы айтқан не біледі мына безопасность? Яғни жанып өшіп тұр. Жанып өшіп тұр. Міне қараңыздар, Қазақстан елі. Мынандай сынық фаралармен, задний және передний фаралармен жүре беруге рұқсат береді. Нұрекең айтып жатыр. Главный жанып стоп барын, поворотник барын көрсетіп тұрса болды дейді. Жоқ, мынау үкіметтің заты. Біз заявка береміз. Сынды тастайды, сынды заявка береміз. Келеді мынаны алады, заявкасы бәрі бар. Соны заявка бердіңіз. Мынау жаңаландырам дегенше сізге көлік құралын басқаруға рұқсат бере ма, бермей ма? Тек байқауымыз бар ма? Тек байқаудың ішінде жазылып тұрады. Көрейікші. Рұқсат етіңдер. Техасмотрдың бәрі онлайн. Нұреке, мен айтып отырған. Тексерсеңіз болады. Болды. Бірақ сіздер, ішкі істер министрлігі біздің Қазақстан елінің бетпердесі екенін білесіз, иә? Бетпердесі бірісіз. Сол бетпердеге дақ келтірмеу керексіз. Мыналарды да айтсаңшы, мыналарды да тазалап берсін құрама басшыларыңыз. Бір ремонт болады, ремонт болады. Мощный болады деді да, Нұреке. Бұл бір машина емес, барлық машина кезекте. Сен бойы ана трассада жүргеннен кейін, иә? Қайда тас атады, не атады, иә? Трассада. Қараңыз мен ана тас атқан жерлер көп екен. Бірақ ол енді трассаның машинасы, бұған ешбір ренжитініміз жоқ. Әрине, біздің қаламыздағылар өте тамаша. Кейбір трассадағылардың лобовойлары да жарық шығады. Бірақ бұлардікі өте тамаша. Бәрі жақсы. Мынау жол қауіпсіздігі. Алдыңғы фаралары да бәрі жақсы. Доңғалақтарының бәрі жаңа болды. Баллондары өте тамаша. Болттары бәрі орында. Задний виттер бәрі жақсы. Бізде просто азаматтық тексеріс қой жай ғана. Тамаша бәрі. Ремендері де өте тамаша. Нұреке, сіз өзіңізге міндеттелген функцияны жақсылап орындадыңыз. Әдемі, өте орынды, күшті. Мен сіздерден разымын. Жақсы, сау болыңыздар. Жәке. Жәке, бірақ бір нәрсеге наразы болдым. Шөп тасып бара жатырған жүк көлігін не себептен тоқтаттыңыз? Жоқ, сұрадым. Қолмен тоқтаттыңыз? Сұрадым. Жоқ, бізде видеода бар, қолмен тоқтаттыңыз? Жоқ, тоқтаттым ғой, сұрадым да, енді қайда кетіп бара жатқаны болды. Бар ма сондай сұрау пункті? Бар ма пункті? Енді адам кетірсе бар. Жасұлан мырза, біз жоқ, тыңдаңыз, тыңдаңыз. Тыңдаңыз. Например, сіз енді оны тоқтады, сұраса ешнәрсесі жоқ қой. Жоқ, қараңыз, жәке, жасұлан. Иә. Жасұлан, тыңдаңыз. Мен сізге заң аясында сұрақ беремін. Сіз заң аясында жауап берсеңіз, себебі сіз заң қорғаушы қызметкерсіз. Қолмен тоқтаттыңыз ғой. Қолмен тоқтату бар, иә, стандартта. Қолмен тоқтату бар, иә? Болды, қолмен тоқтаттық, иә? Бірақ сол тоқтату Қазақстан Республикасының жол жүрісі туралы заңының 52-ші бабының 1-ші тармағының 8 тармақшасында көзделген ба? Көзделген ба? Тоқтатып қайда барасың деген. Жоқ, ол жоқ. Тоқтату тәртібін дұрыс тоқтаттыңыз. Бірақ сіз сұрадым деп отырсыз ғой, адамгершілік қасиетте. Тыңдасаңызшы. Адамгершілік қасиетте сұрауға болады тоқтатып деген пункт бар ма? Мен оған ешнәрсе жоқ. Мен сұрадым. Қараңыздар. Жәке, бүгіннен бастап мынандай тәртіп. Сөйлескеннен кейін сразу кетті ғой енді. Қараңыз, жәке, мен бір нәрсе айтайыншы. Жәке, бүгіннен бастап сіз тек қана кірісіні бақылау үшін бекітілдіңіз мына жерге. Тоқтату үшін емес. Егер тоқтататын болсаңыз, жалған пост жасалды деген сіздерге айып тағылуы мүмкін. Ішкі істер министрлігінің тарапынан. Сол себептен бүгіннен бастап тоқтатпасақ. Егер тоқтатамыз, не атымен нарушение болады ғой. Былай айдап келе жатырған, ішіп алған, шегіп алған
Тоқтатай. Енді қараңыз. Иә, ол қауіп төндіреді. Өзіңізде бітер, қарасаңызда көп нәрсе. Жоқ, жоқ, мына жерде көп нәрсе болмайды. Нормалды бәрі. Жоқ, басқа. Жәке, өте бересіз ғой. Болды. Міне, халқым бұлардың бекітілген тек қана принципін бақылау үшін. Демек, бұлар тоқтататын болса, бұларға айып тағылуы мүмкін. Неге? Пост жасап алды деп. Бізде постты Ішкі істер министрлігі алып тастады, Ерлан Тұрғынбаев. Тек қана патрульдеу режим. Қандай кезде тоқтатады? Тек қана бағана CRISP, Үшіншкі, Арена құрылғыларын бақылау мақсатында ол бір кісіге бекітіледі. Осы кісі бекіту мақсатында соны қадағалап тұру керек. Дұрыс па, Нұреке? Бірақ сіздер пост жасап тоқтатуға рұқсат жоқ. Түсіндіре алдың ғой? Жәке, бір түсіндіріп айтып қоясыз, иә? Нұрекең айтпап едің. Жақсы, жігіттер. Сау сәлеметте жолға. 0272-ні сұрадыңыз. 0272 таныс еді ғой, ана Сарыағаш жақта. Бұрын жақта. Иә, қазір қашып кеттің ше? Ал енді Асхат мырза, мен мынау Алматы Түлкібас трассасында да болады. Өйткені иә, облыс орталығы жақта. Көлік оқиғасы болса, мына жаққа Ташкентский трассаға да барамын мен. Ол жаққа да қай жеріне, сол жерге барамыз. Болды, рахмет аға. Міне өтіп келе жатыр. Қазір біз сертификатын талап етіп жатырмыз. Рапира. Бұл, по-моему, Wi-Fi құрылғысы болса керек. Міне арена құрылғысы. Арена құрылғысының қазір бізге сертификатын көрсетеді Нұрбол ағамыз. Мен ұстасам бола ма? А, болады. Так, міне қараңыздар. Арена аты. Міне аты тұр. Арена. Нумерациясы. 16-12-001. Сәйкес келеді. Мынау Wi-Fi. Бұл Wi-Fi. Несі, ұстағышы, е? Бұны негізі осының да сертификаты болу керек. Мынаның да сертификаты болу керек. Жоқ, сіз не қалыңыз? Бұл өлшегіш емес. Иә, иә, иә. Өлшегіш құралында ғана болады. Мысалы, газ анализатор. Мынаны алып тастасақ, қазір өлшегіш болмай қалады бұл. Өлшегіш болмай қалады ғой. Мына қараңыз, бір нәрсе айтып берейін. Жоқ, бұл түсіре береді. Мынау прямо неге жіберетін. Нұреке, бір нәрсе айтып берейін. Сіз қазір сыртыңыздағы мына жакетті шешіп тастасаңыз, сіздің киім үлгісі толық болмайды. Дұрыс па? Бас киіміңізді шешіп тастасаңыз, киім үлгісі толық болмайды. Аяқ киімді аяғыңызға сланцы киіп алсаңыз, киім үлгісі толық болмайды ғой. Бұда сертификат болмайды деп айтады. Түсіндім сізді. Тура сол сияқты бұл комплектация. Комплектациясының барлығының сертификаты болуға міндетті. Даже мына штативтің сіз стандарт оқып шығыңыз кодексті. Мына сертификация стандартын оқып шығыңыз. Сол жерде мына штативтердің де сертификаты болу керек. Себебі мына қандай жерге қойылады, равномериясы бәрі көрсетілу керек қой. Локациясында. Түсіндіңіз ба? Жақсы, өте тамаша қызмет атқаруларыңыз. Бұрынғыларға қарағанда әлде жақсы болып қалыпсыз. Нұреке? Бұрыннан соң. Жақсы, сау болыңыз. Рахмет.